Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Балаларға арналған ми гимнастикасы жаттығуларын орындауға шақырамын. Бос уақытымызда миды дамытатын әрі тынықтыратын нейрогимнастика жасау маңызды. Нейрогимнастика – бұл ми жаттығуы. Біз күнделікті өмірде қол-аяғымызды сермеп, қарапайым дене жаттығуларын жасаймыз. Біраз уақыт белсенді қозғалыс болмаса, денеміз құрысып, тырысып қалады. Миды да белсенді қозғалтып, жақсы жұмыс істеу үшін қарапайым ми жаттығуларын жасап тұрған абзал. Ал, балалар, енді 5 жаттығуды орындап көрейік. Балалар, осы жаттығуларды үнемі жасап, тіпті шапшаң қимылмен жасауды үйреніп алсаңыз, керемет алғыр, озық, зейінді боласыз. Іске сәт, достар! Назарларыңызға рахмет!